Мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мектеп-интернаттағы аяқталмаған жөндеу жұмыстары жемқорлыққа қарсы іс-қимылды қадағалаушылардың назарын аударды. Күрделі жөндеу жұмыстары тамыз айының 20-сында аяқталуы тиіс болатын. Қара суық түсіп, қазан болса да интернатта жөндеу жұмысы әлі аяқталмаған. Бөлінген қыруар қаржы қайда кетті? Жауапсыз атқарылған жұмыстың қалғаны неліктен мұғалімдер жасауға мәжбүр болды? Тілші түсінуге тырысты. И вот как ребенок пошел в школу. Бұл видео оқу жылы басталғанына бір ай өткен соң, яғни бірінші қазанда түсірілген. Бүгін күні жөндеу жұмыстары аяқталмаған. Ата-аналар оқыс оқиға орын алмағанына тәубе деп отыр. Технадзор у нас практически отсутствовал, который бы... Бұл жерде техникалық қадағалауға жауапты мамандар мүлдем болған жоқ, бірақ жөндеу жалғаса берді. Тіпті екі сыныпты біріктіріп оқытуға тура келді. Мердігерлер өте лас күйде тапсырды. Кейін мұғалімдер өздері жуып тазалауға мәжбүр болды. Бұл жөндеуді мұғалімдер көп жыл сарыла күтіпті. Интернатта күрделі жөндеу жұмыстары жарты ғасырдан астам уақыт жүргізілмеген. Осы жылы 147 миллион теңге бөлініп, бұл ақшаға шатырды, терезелерді, жылу жүйесін және жарық розеткалары мен шамдарды ауыстыру қажет болатын. Алайда ұстаздар мен ата-аналар атқарылған іске мүлдем разы емес. Окна мы забивали на зиму. Біз 21-ші ғасырда терезелерге целлофан қағып жылытып отырдық. Соңғы 4 жылда жағдай осындай. Сыныптарды жылтқыштармен жылттық. Электр желілер шыдамай өнемі жанып кетеді. Жөндеу жұмыстарының кезінде желін өзгертпепті. Сынып жылы болмаса қабырғаларды сылап, еденге линолеум төсеудің түкке де қажеті жоқ. Менің балам 3 жыл сабақты қысқы курткамен отырды. Бұл масқара емес пе? Алайда орындалған жұмыстар актілеріне қол қойылды және мердігерлер 100% төлемді қалтасына басты. Енді мердігер табу мүмкін емес, ол мекен жайында телефонды өзгертіп тастапты. Техникалық қадағалаушылар да жиналысқа төбелерін көрсеткен жоқ. Ал өзге мектепке ауысып ізін суытып үлгерген директор оны қол қоюға мәжбүрлегенін мәлімдеді. Маған Арал Аманбаевич техникалық қадағалау қол қойды, авторлық тексеріс қол қойды. Мердігерлердің қолы бар. Барлық жұмыстардың сапасы қағаз жүзінде дұрыс. Егер сіз қол қоймасаңыз, жемқорлыққа үгіттеп отырсыз деген күдік туады деп айтты. Техникалық және авторлық қадағалау қызметі актіге қол қойған. Кейін оқу жылы басталған тұста мұнда лак және краскалар қолданылғанын анықталды. Мұндай заттар оқушылардың денсаулығына кері әсерін тигізуі мүмкін. Келісім шартқа сәйкес бізде 3 жылға кепілдігіміз бар. Енді 28 желтоқсаннан кейінгі демалысты жұмыстарды аяқтайтын болады. Қамқоршылық кеңес арнайы мониторинг тобына жүгініпті. Мамандар жасалған жұмыстарды қарап шығып, жөндеудің сапасына ғана емес, құнында да көңілге қонымсыз тұстары бар екенін жеткізген. 147 миллионов можно было бы. 147 миллион теңгеге дұрыс жөндеу жұмыстарын жүргізуге болатын еді. Мен бұл жерде ақша жетпейтінін аңғарып отырмын. Менің ойымда сараптама жұмыстар растайтынына сенімдімін. Ал ақшаны қолданған директор бүгінде басқа жерде қызметте, тіпті жоғарылып жатса таңғалмаймын. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің басшысы Асхат Орысхан да тексерушілердің қатарында. Ол оқиғаны жеке бақылауға алып уәде беріп отыр. Ал білім басқармасының басшылығына мердігерлер және техникалық қадағалауды сотқа беруге кеңес берілді. Аян Алматылы, Ирина Нинашева, Равиль Валиев, Бесінші арна.